Шалғастырай, қашықтан оқу форматына көшкелі оқушылардың оқу көру қабілеті төмендеп барады. Бұл туралы көз аурулары ғылыми зерттеу институтының мамандары мәлімдеді. Зерттеуге сәйкес, соңғы 10 ай ішінде офтальмолог маманға жүгінетін балалар саны 30% артыпты. Сондықтан дәрігерлер бұл жағдайдың алдын алу керек деп дабыл қағуда. Толығырақ тілшіміз Ақниет Балтанованың материалында. Аида араға 6 ай салып, ұлын офтальмологқа қайта келді. Кезекті тексерудің нәтижесі Балтабектің көру қабілетінің тағы да нашарлағанын көрсетіп отыр. С этим онлайн обучением еще. Онлайн оқуға көшкелі ұлымның бір көзі -0,5, екінші көзі -0,25-ке дейін төмендепті. 6 ай сайын дәрігерге қараламыз. Барлық дәрумендерді ішіп, қажетсін көзге тамызып жүрміз. Сонда да еш нәтиже жоқ. Алыстанық көре алмау балалар мен жасөспірімдер арасындағы ең берең алып тұрған диагноз. Ол науқастың өмір сүру белсенділігін төмендетеді. Екінші орында көздің құрғауы әсерінен көзді жыпылықтатып әдеті қалыптасады. При длительной работе за компьютером. Санитарлық гигиеналық талаптарды сақтау керек. Атап айтсам, бірінші сынып 15 минут, екінші 5-ші сыныптар 25 минут, жоғары сыныптар 30 минут сайын үзіліс жасап отыру керек. Сол аралықта көзге арналған жаттығулар жасаған дұрыс. Бұл талаптардың сақталмайтын ата-аналарды растап отыр. Таңғы 9-дан басталған сабақтар түскі 1-ге дейін жалғасады. Ал түстен кейін оқушы үй тапсырмасын орындау үшін тағы да компьютерге отырады. Қашықтықта оқып отырған соң 4-5 сағат компьютерде отырамыз. Таңертең 9-дан сағат 12-ге дейін компьютерде сабақта отырамыз. Содан кейін 1 сағат телевизор көреміз. Көздің көру қабілетін бір қалыпта сақтау үшін бірнеше талаптарды ескерген жөн. Мәселен, жарықтың дұрыс қойылуы, экрандағы шрифті көзге сәйкестендіру, компьютер мен баланың арақашықтығы 35 сантиметр болуы маңызды. Баланың онлайн оқитын орнын қамтамасыз етіп алуымыз керек. Ол жатып немесе тұрып онлайн сабақ өтуге болмайды, өйткені көзге әсер етеді, омыртқа жүйесіне де және жүйке жүйесіне де әсер етеді. Көз аурулары институтының зерттеуі бойынша бүгінде мектеп түлектерінің 33%-ның көру қабілеті төмен. Осыдан 15 жыл бұрын бұл көрсеткіш 10% аз еді. Ал онлайн оқу әлі де созылар болса, көз жанары сыр беріп семіп қалған оқушылар саны 2 есеге артады деп дәрігерлер дабыл қағуда. Ал оның алдын алу ата-ана мен мұғалімнің міндеті. Сондықтан дәрігерлер онлайн сабақ арасында 5 минут үзіліс жасап, көзге арналған жаттығулар жасату керек дейді. Әр ұстаз өз сабағында осы қағиданы ескерер болса, біз атап көрсеткен статистика сәл де болса төмендер еді. Ал ата-аналар балаларының таза ауада кемі 2 сағат уақыт өткізуін қадағалауы тиіс. Ақниет Балтанова, Қуан Нұрахым, Жақсылан Жақсай, Қазақстан ұлттық арнасы.